Салт дәстүр сөйлейді. Ер адамның киімін басушы болма. 18-ші ғасырда Қазақстанның батыс өңірінде Есенгелді атты кісі тұрмыс кешеді. Ол жеті атасынан бері бай, малжаны маңыраған адам болса керек. Нағыз шыншыр балақ, шұбар төс дәулетті адам екен. Болыс болып, елде билейді. Оның тоқалынан Беке есімді ұлы болыпты. Беке орысша сауаты өте жоғары, көзі ашық жігіт екен. Байдың бәйбішеден туған ұлдары Бөкейдің ел ішіндегі беделін көре алмай, әкесін ұлына айдап салады. Оған, балаңыз атадан қалған дәулетте бейберекет шашып жүр. Ел жұртқа абырой сетіп бітті деп жамандайды. Оларға иланып қалған Есенгелді, олай болса маған қандай ақыл бересіңдер деп сұрайды. Ойбай әке, ондай баланың барынан жоғы. Тез құтылғаныңыз жөн деп азғыр адам асықтыле ұлдары. Зұлымдардың тіліне ерген бай Бекейді мерт қылады. Бұл оқиға кейін барлық жерге әшкере болады. Байдың келіні өте есті жан екен. Әкесінің өз ұлының түбіне жеткендігін дәлелдеп, қазы билердің алдына жүгінеді. Бай баласын өлтірген мойындап өкінеді. Даудың соңы қонға кептірілгенде өжетай ел, еріме құт болмаған дәулет маған да бақыт бермейді. Бір ғана тілегім бар. Қайнатамның жеті атасынан бер келе жатқан құнды жағалы тоны төрінде ілініп тұр. Соны бір аттап өтемін, басқа талабым жоқ депті. Келіннің өтініші орындалады. Көп ұзамай, Есенгелді бір жұтта төрт түлік малынан тегіс айырылып, таяқ ұстап қалады. Келі киім аяққа тапталғандықтан байдың бағы тайыпты. Ақыры Есенгелді жоқшылықта, қайыр сұрап жүріп өлген екен. Бұл оқиғаға қатысты орыс жазушысы Владимир Иванович Даль, Бекей мен Мәулен атты хикаят жазған. Осы жағдай киімнің де құтты болатындығын, оны басқанда киесі кетіп, шаңырақтан бақтың ұшатындығын көрсетеді. Жазушы Мұхтар Мағауиннің алты бақаннан соң атты әңгімесінде ер адамның киімін әйел адамның астына басып отырмайтын жайлы сюжет бар. Әйел ер адамның киімін астына басса, оның басынан бақ таяды деген ойды әсерлете нанымды жеткізе білген. Материал авторы Бегімхан Керімханұлы, Қазақстан журналистер одағының мүшесі. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.